Сенат депутаттары Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне салық салу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын мақұлдады. Құжат кәсіпкерлік ортаны және елдің одан әрі тұрақты әлеуметтік-экономикалық дамуы үшін қолайлы жағдай жасауға бағытталған. Жобада шаруа қожалықтары үшін ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер телімдерін шектеулі белгілеу ұсынылады. Ол бойынша 1,5 мың гектардан артық жер барлар салықты бірнеше есе артық төлейді. Мәселен, оңтүстік Қазақстанда 104,426 қожалық болса, оның 28-інде ғана 1,5 мың гектардан асатын жер бар. Яғни барлық фермалардың 0,2% ғана. Сондықтан бұл тұрғыда көп қожалықтар зиян шекпейді. Барлық салық бізде өзінің сол табысынан ғана төленеді. Егер қосымша құн салығын айтатын болсақ, тек қана қосымша құн тапса ғана алады. Подоходный налогты айтатын болсақ, тек таза пайдадан ғана төлейтін салықтар. Тағы да басқа осы жалдамалы сондай егер жұмыскерлері болса, сонда ғана ол өзінің социальный налог тағы да басқа салықтарын төлеп отыратын болады. Заң жобасын екінші оқылымға әзірлеу барысында ескертпесі ұсыныстар енгізілді. Оларды бастамашылар талқылау барысында өзара келісімге келіп алып тасталды. Баяндалғанды ескере келе, қаржы және бюджет комитеті осы заң жобасын қабылдауды ұсынады.